Assalomu alaykum. Redmi 9T telefonu. Telefon qo'shilmaydi. Және zaryadka olmaydi. Ko'ramiz hozir. Негізі Redmi 9T Poco M3 деген телефондарда көп болады бұнда жағдай. Қосылмай қалып зарядка алмай ше. Енді бұның решениесі айтамын қандай екен. Бұны заводской брак па. Негізі бұның решениесін бізден бұрын алдында тауып тастаған негізінде. Alamız. Bunlar kanca yolda alttayız. Mınaның орында кондерді алып тастап, мына жердегі кондерді мына жерге қоямыз. Кондер деген конденсатор ғой. Мындай кондерді ойлап қалмаңыз, салқын деп жатыр. Қысқаша кондер деп айтамыз енді. Осы газ қосамыз телефонға. Так, мінекей достар, телефон сектор.